Келес ауданда қуанышты жаңалық. Елбасы жарлығымен қайта құрылған Келес ауданда 4-ші үшем дүниеге келді. Бұған дейін отбасында екі перзенті бар Қошқарата ауылының тұрғыны Майра Омарова бірден көп балалы ана атанды. Үйге шығарылып, ерекше күтімге алынған нәрестелер жағдайы жақсы. Үлкен қуанышқа кенелген отбасына аудан әкімі Ахментай Еспаев та арнайы барып, құттықтап қайтты. Қошқарата ауылының тұрғыны Майра Омарова Шымкент қаласындағы нөмірі 1-ші перинаталдық орталықта ота жасау жолымен үш ұл перзентті дүниеге әкелді. Туылған нәрестелерге Ағасыл, Нұрасыл, Бегасыл деген есімдер қойылды. Қазір бақытты ана перзенттермен бірге үйге шығарылып, нәрестелерге ерекше күтім жасалуда. Үшемдердің жалпы жағдайы жаман емес. Бізде бірінші рет болып тұр бұндай жаңалықтар. Соны аман есен қолыма алдым. Бәрі жақсы, жағдайлар жақсы. Дәрігерлерге алғысымызды айтамыз. Қарап келіп отыр барлығы. Бәрімізді қуанатынбыз. Амайсың қолыма алдым. Үшемдер дүниеге келгенге дейін бұл отбасында бір қыз, бір ұл болған. Ал үшемдердің әкесі Бекенің жасы 33-те болса, аналары Майраның жасы қазір 30-да. Бес перзенттің әкесі шешесі біз қашанда аман болсын дейміз, ал перзенттеріне үлкен азамат болсын деген тілекті айтқымыз келеді. Бүгінде аталған отбасы қара шаңырақта ата-аналарымен бірге тұруда. Аудандағы орын алған ерекше әрі қуанышты жағдайға аудан әкімі Ахментай Еспаев та ортақтаса келіп, үшемдерге деген арнайы әрі ең қажетті сый сияпатын тапсырды. Мұндай көмек алда уақытта да үнемі болып тұрады, деді аудан басшысы. Мынау бүгінгі күні біз арнайы келіп отбасына қуанышымен бөлісіп, мынау жас анамыздың жағдайынан хабар алып, оған қандай қажеттіліктер бар деген сияқты мәселелермен бүгін келіп хабар алып отырмыз. Құтты болсын дейміз. Осында қуанышты күндер әрбір отбасында болсын. Енді мына ауданымыз үшін, тек қана аудан емес, біздің еліміз үшін бұл қуаныш жағдай деп айтуға болады. Өйткені халқымыз саны, мына қазағымыздың саны еселеп өсіп келе жатыр. Соған үлес қосып жатқан мына біздің жас аналарымыз. Еске сала кетсек, Келес ауданы болып қайта құрылған 2018 жылы Бірлік және Ұшқын ауылдарында үшемдер дүниеге келген болса, ал биылғы жылдың наурыз айында Біртілек ауылында да осындай жағдай тіркелді. Ал 4-ші қуаныш міне Қошқараталық Оразбектер отбасында болып отыр. Келес ауданынан Мұхтар Атабек, Талғат Елеубеков, Гүлмар Жамолда, Дос, жаңалықтар.